Бұл өмір ұғынғанға ұлы мүмкіндік. Қуанышы орасан, қайғысы мен кедергісі де алма кезек асасып жатады. Тағдыр дейтін тар жол тайғақ кешуі тағы бар. Сан түрлі сынақтардан сүрінбей өту де әркімнің маңдайына жазылған дүние емес. Алайда ерінбей еңбек етсең, әр күн сайын алға ұмтылсаң, асуларды бағындырасың. Ең бастысы бойыңдағы өмірге деген құштарлығың. Армысыздар көрермен, тікелей эфирде өмірдің өзі және мен Толқын Қабылша. Қадірлі көрермен, біз бүгінгі шығарылымда жігері жасымаған өмірге, өнерге кіршіксіз құштар жанында сөз қозғайтын боламыз. Бізбен тікелей желіде хабарласып, ой-пікірлеріңізді бөлісіп, бізбен бірге болыңыздар, сіздердің қоңырауларыңызды күтеміз. Тағдырдың жолы әрқилы, тосып тұратын сыны да, тосын сыйы да жоқ емес. Күні кеше алғаусыз күлген сәттердің ертең не ғайбыл болуы да ғажап емес. Біздің төрімізде бүгін жігері жасымаған өнерге, өмірге айрықша құштар жандар бас қосып отыр. Данияр Ембергенов тепсе темір үзетін жігіт, бұған дейін де кейін келер күннен де келешегін үзбей келеді. Өзіңізді, Данияр, тыңдап көрсек, біз білмейтін мағлұматтарды көрерменге өзіңіз айтып берсеңіз. Мен Ембергенов Данияр, совет ұлы, 92-ші жылғымын. Осыдан 2,5 жыл бұрын келіншегім босанған еді, қызды болып. Сол балдармен қыдырып шыққанбыз. Сол дарияға суға түсуге барған кезде трамплиннен суға неудачно басымен секіріп, мойнын ұмытқанмын, сындырып алғанмын. Сонымен жұлынға зақым тиген. Сол кезде больницаға апарып, операция жасап, сол больницадан шыққаннан кейін үйде 6 айдай аяқ қол істемей жаттым. Одан кейін уже жаймен қолым жыбырлатып, өзі келе бастады. Ол жаймен келе бастағаннан кейін уже өзімде енді күндіз енді істей алмайсың, қасыңда қанша адамдар қарап жүреді, бір өзіме бір ыңғайсыз сияқты. Бір ыңғай түнде істейді тұғым, ешкімге көрсетпей. Сол бірте-бірте бәрі жаймен қолға күш жиналып, сөйтіп поликлиникадан адамдар келіп тексерген кезде, горсовезден келіп тексерді. Сөйтіп бірден Талсуатқа жіберді 8-ші айда. Сөйтіп Талсуатқа барған кезде, енді қанша біраз адамдарды көрдім ғой енді. Мен жалғыз өзім осындай ма десем, мен сияқты адамдар бар екен. Өмірден түңілудің қажеті жоқ, сонымен балдармен танысып, сөйтіп әзірде араласып келдік бәріміз. Яғни бұл да бір тағдырдың басқа түскен сыны деп қабылдадыңыз, және сол сынды еңсеруге мейлінше әзірсіз, е? Енді біздің студиямызда Даниярдың жары отыр, Бақыт Адамбаева. Бақыт, біз білеміз, осы Даниярдың басына қиындық түскен сәттерде, жаны торыққан сәттерде демеу болып, жанына сая болып, бүгінде ғұмыр кешіп жүрсіздер, қол ұстасып, көптеген түйткілді тұстарды бірге еңсеріп жүрсіздер. Сізді тыңдасақ. Сәлеметсіздер ме? Мен есім Адамбаева Бақытгүл, 91-ші жылғымын. 2014 жылы отбасын құрғанбыз. Аяқ қолы балғадай жігіт еді. Осындай жағдай болғаннан кейін бір жаңа айтып кетті, 6 айда үйде түңіліп жатып қалды. Одан мен де бастапқыда жылай беретін не болып кетті деп. Сөйтіп қарасам жата береді екен, уже мен түңілген сайын жолдасым одан самай түңіледі екен. Сосын бір күні ойландым, неге мен түңілем, неге мен бұл кісіге көрсетем. Давайте я лучше буду позитивнее. Мен бұл кісіге көрсетпейін түңілгенімді. Қалай болды, енді солай қабылдайын деп бірге қайта сөйтіп жаңағы тренировка. Сәбиіңізді неге келген сәт, сіз яғни бауырыңызға сәбиіңізді басып жүріп, дәл осындай қуанышпен тағдырдың сынын қос қатар қабылдадыңыз, иә? Бірге жаңағы тренажерный нелерді ала бастадық, жаңа тренировка жасай бастадық. Сөйтіп Құдайға шүкір, қазір қолы балғадай, аяғының күші де қолына келген. Бір жаңағы үйде жататын, ұялып далаға шығуға ұялатын негізі. Одан кейін жүріп-жүріп өлең айтады, биге қатысатын болды. Биге қатысып, бірнеше форумдарда би билеп көріне бастағаннан кейін уже басқаша қарай бастады өмірге. Одан кейін біз караокеден өлең айтатын. Сонымен көрдім да енді ойладым, а давай-ка мы
концерт ұйымдастырайық сен қайырымдылық концертін ұйымдастырайық біз хабардармыз иә сөйтіп үлкен қайырымдылық концертін ұйымдастырдық ол концертке біраз кісілер бізге демеу болып көмектесті одан кейін сөйтіп өлең айту уже жанына жаға бастады сценаға шыққан жаға бастады халықтың ықыласы қошеметі өнерге деген құмарлық иә барлығы жанын адамы серіктеді ғой қанша деген солай ма данияр өлең айтқан сайын мен звезда екенмін ғой деп мәз болып қайта қайта айта бергісі келді қайықта давай тойларға шығайық енді деп өзі айтты тойларға шығайық сөйтіп көрейік жалпы біз білуімізше данияр бұл кезге дейін спорттан да қандай бір жетістіктері болған ба иә айтып велоспортпен айналысқансыз иә ол жақтан кандидат мастер спорта болдым алматыда спорт школында болдым неше жыл алматыда 2 жылдай спорт школында болдым сол жақтан 9 бітіріп қалаға келдім сосын осы жақта оқуға түсіп военныйға сол военныйдан сосын армияға кетіп қалған кезім ғой армиядан келген кездестік қазір қыздарыңыз жасы нешеде 2-ден асты 2-ден асты қала екеуім коляскаға отырды екеуі енді бірдей келе жатыр ғой қазір құдайға шүкір менің мамам да көмектеседі бір жағынан қызымызға қарап біз өйстіп концерт деп не істеп келеміз передачаға шақырады сол кезде мамам қарайды қызымызға яғни сәбиіңіздің қаз қаз басқан қуанышымен қадамдарымен бірге сіз даниярды да жетелеп келе жатырсыз иә енді біздің төрімізде бақтияр оспанов мырза отыр дінтанушы бақтияр мырза сізді тыңдасақ жалпы енді өмірдің маңдайға жазған тосын сыйлары әркімге әртүрлі соның ішінде осы қасқайып тұрып қарсы алу да кез келгеннің қолына келе бермейтін ерлік дегенмен сіздің айтарыңыз біз енді аса қамқор ерекше мейірімді жаратушы иеміздің атымен бастаймын бізді жоқтан бар еткен бір тамшы судан жаратқан жаратушы иемізге сансыз мадақтар болсын осы ауаны деп жұтып уф деп шығаруымызға себеп болып тұрған ешқандай бір күшсіз ешқандай бір еңбексіз біз ауа жұтып су іше аламыз осы дүниені берген аллаға мадақ болсын екі дүниенің сардары осы ақ жолды бізге үйреткен исламның ақиқат жолын және қиындықты қиындық барлығын тағдыр деп қабылдауды үйреткен исламның шартын үйреткен әз пайғамбарымыз мұхаммед мұстафа саллаллаху алейхи ассаламға салауаттар болсын біз енді қазір қоғамда не жетіспейді десек бізде қабылдау жетіспейді сана осы дүниелердің барлығын қалыпты жағдай деп қабылдауымыз керек бізде исламда тағдырға иман келтіру деген дүние бар бұл кісілердің ешқандай да кінәлері жоқ даниярдың осы жағдайға түсетіні осындай жағдайда болатыны бұдан кейінгі не болатыны барлығы қазақта пешене деген нәрсе бар пешенеге жазылып қойған адам баласы атасының әкесінің белінен анасының құрсағына өткеннен кейін тура 4 ай 10 күннен кейін алланың әмірімен періште келіп анамыздың кіндігінен баланың рухын үрлейді содан бастап қазір медицинада айтып жатыр баланың жаны бар деп есептелінеді аборт жасатпайды дейді сол кезден бастап баланың жалпы жаны бар рухы бар деп есептелінеді да сол кезде маңдайына пешенесі жазылады баланың қанша өмір сүретіні қалай өмір сүретіні барлығын сол нәрсені біз негізі қабылдап үйренуіміз керек сондықтан тағдырдың мен тезіне түсіп қалдым тағы басқа қылдым деп біз бұл нәрсенің алғашқысы және соңы емеспіз қаншама қазір сана синегри нелері бар үлкен лекторлары бар білесіздер екі қол екі аяғы жоқ жалғыз ғана басымен жүрген жігіт бүкіл әлемге оның бір лекцияларының өзі 25 мың доллар сағаты сондай үлкен жетістіктерге жеткен зейнолла шүкіров ағамыздың өзін біз айтуымызға болады талай несімен өзінің шығармашылығымен бүкіл қазақты исі қазақты және осы тмд елдерінің бүкіл шығармашылық адамдарын қаратқан Николай Островскийді білесіздер жанары жоқ екі көзі көрмейді бірақ ол кісі де құршқалай шыныққан сіздермен біздер бала күнімізде оқыдық жалпы қабылдап үйреніңіздер жастарға да осы нәрсені айтамын ислам бұл нәрсені бізге айтады төрт құбыласы тең айдарынан жел есіп жүрген адам жоқ бәрінің бір кемтігі бар
бала күнімде енді мен жаңа даниярға айтатын нәрсе, менде мен ана астимилит деген диагноз бар, сүйек шырып кетеді. Сондай бір ауруларға душар болдым, мен орында қалатын болдым, мектептен жарамай қалдым. Сонда бірақ мен енді өміршең болдым, әке шешем сонда енді мен тәрбиеледі. Өмірше ата әжем, Алла ол кісілерді рахмына алсын, сол кісілермен сондай бір жақсы тәрбиеледі. Мен ары қарай сол больницада алты айлап жатқан кіздерінде де кітап оқып, сол мектептен әйтеуір мектепте ағайларыма, апайларыма да рахмет, орнымда қалдырған жоқ. Сол сөйтіп-сөйтіп, енді мен аяғымның біраз сүйектерін кесіп тастаған, өйткені шіріген сүйек не қалады деп. Сөйтіп жүрген кезде мен жаңағы не болып қалдым. Ревматизм деген ауру бар, бүгін аурулар кейін жүрекке шабады, сосын аяқ қолды жүргізбей тастайды. Сол 8 айлап жаттым жылап, шешем отырады, ол кезде шамалы бозбала болған. Енді бір ағайларымызға, апайларымызға сол кезде иманды болсын, жүрсін деген ағайымыз фельдшер ауылдың, сол кісі шамалы емдеп, сосын балам бұған өзіңде бір шамалы көп қимылдап, содан мен жүгіре бердім, әлі жүгіріп келе жатырмын ғой. Бірақ сол сөйтіп енді мен жаңағы бойыңызға біткен дертті солай жеңіп келе жатсыз. Бүгінде сол ол дерт кетіп қалмайды, онымен үнемі күресу керек, өмір бақи күресіп өту керек. Мысалға мен айтамын, үнемі Германияда ревматизммен ауырған адам 23 жыл болса, жаңағы Германияның жаңағы еңбек ері деген сияқты оларға орден береді, өйткені ол ауру жазылмайды. Бірақ енді сонымен біз күресуіміз керек, және мен осындай болып қалдым деуге де болмайды. Сондықтан да біз жігіттер соны үйренсек, мына Данияр молодец, ол мен ырза болып отырмын. Ары қарай ол негізінен былайша үйіндегі аурада сондай болып тұр ғой, келіншегіне, келінге де рахмет. Иә, келін де соны былай қолдап, қолғанат болып жігерлендіріп, иә, ер адамның муза шабытын былай келтіріп өмірге не қылатын әйел адам ғой, әке шешесі. Сол осындай ол енді өзінің ары қарай санасында жаңғырып тұрған дүниелері мол. Енді жалпы рухы таза ғой спортсмендер. Иә, бұлар ары қарай алып кетті. Даниярдың жүзінде осы тап таза бір көрініп тұр, иә, ішкі риясыз. Сосын енді жалпы қазақта не бар ғой, біз көп қатты тәрбиелеген ғой ата бабаларымыз. Әркім өз қотырын өзі қасиетті дейді. Әркім өз қотырын өзі қасиетті дейді. Сенің тағдырыңа келген бір кемістігің болса, тағы басқа нәрсе болса, өзің күрес дейді ары қарай. Өзің ары қарай күресің керексің. Соны біз қабылдасақ осы нәрсе, қоғамда соны қабылдау керек. Міне, мына адам кетіп бар, полноценный бұл адам, бұл қоғамның мүшесі. Данияр көмектесу керек, маған көмек беру керектен көрі біз көмектесуіміз керек. Дәке, дұрыс па? Біз мына қоғамға көмектесуіміз керек, иә, қандай да бір ой салуымыз керек, иә, ой салуымыз керек, үлес қосуымыз керек, жігерлендіруіміз керек. Жатып қалған адамдар талай, бауырларың бар, осы тағдырында осындай пешенесіне жазылды, соларды тұрғызуымыз керек. Алдыға қарай олар көкпар шабатса мүмкін, тағы бір нәрсе мүмкіндіктер бар шығар, жүзуден жарыстар өтіп жатыр. Сондай ол Қызылордада мен білетін мықты атпалдай азаматтар бар, екі аяғы ағаш болса да волейбол ойнап жүрген, жүзіп жүрген. Біз соны қабылдайық, біз соңы емеспіз, алғашқысы да емеспіз. Біздің ата бабаларымыз не бір қырғынды осы ақбілектің күшімен қорғаған кезде найза шауып кетеді, қылыш шауып кетеді, найза кіріп кетеді, омыртқасының ар жағынан тесіп өтеді, гүрзі тиеді, шүйдесіне тиеді, құлағының жартысын, көзінің жартысын шауып, екі көзіне бірдей садақтың оқ тиген аталарымыз жылаған жоқ, ары қарай өмір сүрді. Жалпы ішкі рухтың мықты болуы бұл жерде үлкен шешуші роль ойнайды, иә. Ішкі рухқа біз қоғам болып көмектесуіміз керек. Иә, біздің Данияр енді жаңа айтып қалдық, ән салып бүгінде жаны сергіп, елдің аз кем ықыласына бөленіп үлгерді. Дәл қазір сол Даниярдың әдемі әнін біз бір сәт тыңдап алсақ. Сен мені аларсың бағым, ала
аңдап жүрген кезіңде мұңды жалғаннан іздеп табарсың жаным жауапсыз қалған сезімдерімді арналар саған әндерім дайын бәріңе мұңды қалай айтайын алдыңнан сенің таза болайын мазаламайын сырларын айтып сарғайған көзге сағынсаң ізде үмітіңді үзбе бірге болуды жазбаса бізге мазаламайын жетелер едің өзеннің асау ағына сынды өткенге таста кете беремін өзіңе деген сағынышымды арналар саған әндерім дайын бәріңе мұңды қалай айтайын алдыңнан сенің таза болайын, мазаламайын. Сырларын айтып, сарғайған көзге, сағынсаң ізде, үмітіңді үзбе, бірге болуды, жазбаса бізге, мазаламайын. Сарғайған көзге сағынсаң ізде үмітіңді үзбе бірге болуды жазбаса бізге мазаламайын бірге болуды жазбаса бізге мазаламайын. Ой, тамаша! Мінекей, қандай сезімге толы ән, жүректерді баурайды. Жалпы Данияр мен Бақыттың ортасындағы бір нәзік тіннің өзі осы әннің өн бойында сезіліп тұрғандай. Енді жаңа сіз айттыңыз, Бақыт қайырымдылық концертін ұйымдастырдыңыз. Сол концертке біздің сыр елінің өнерлі, өнерпаз адамдарының баршасы үлес қосып, сол Даниярдың қайырымдылық концертінде ән шырқады, тегін өзінің үлесін қосты. Алдағы күндерде де байқауымша жоспарларыңыз бар, е? Қайырымдылық акцияны өткізуді ниетте ұстап жүрсіз, айтып берсеңіз. Бұл енді менде бірінші рет болып тұр, қайырымдылық концертін өткізу, қайырымдылық шараларын өткізу бірінші рет. Енді құда қаласа, амандық болатса, мүмкіндігі төмен отбасыларға өзімнің қолымнан келгенше қыстық киімдер жағынан көмектесем деп отырмын. Құда қаласа, осы бір екі айдың көлемінде сол іс-шараны ұйымдастырып жатырмын. Яғни қыстық киімдерді мұқтаж жандарға, яғни әрине жаңа бұйымдар емес дегенмен осы кәдімгі химчисткадан өткізген ол айтарлықтай ондай бір үлкен қайырымдылық шара емес. Негізі өзімнің шын ниетімнен сауабы менің күйеуіме келсін деген мақсатта енді жасағым келіп отыр. Бұйырса осы алдағы айда, иә? Қателеспесем. Құдай қаласа, иә, осы алдағы айда. Жаңа айтып кеткім келеді. Жаңа кісі айтып жатыр ғой, мына кісі айтып жатыр. Бақтияр ағай айтып жатыр. Екі аяғы жоқ, аяғы ағаштан жасалған кісілер волейбол ойнап жатыр деп. Менің күйеуім де
жолдасымды аяғы жансызданып жатса да, өзі қазір жаңағы такси қызметін атқарады, машинасын ручной қып жасап, қолға жасатып, қазір жаңағы фирмада, жаңағы адам тасымалдайтын фирмада такси қызметін атқарады, компанияда, иә? Жұмыс жасап жүр. Яғни осы тағдырдың дегеніне мойынсынып қойып жатқан жоқ, еңбек ақысын да алып, отбасына нәпақасын асырап отыр, иә? Бұл тағы бір қолшапалақтап қоятын жақсы қасиет қой. Жалпы бұйырса, біздің Даниярдың жанарындағы от әрі қарай сәулесі өміршең болатынына сенімдіміз біз. Енді біздің студиямызда өзге де меймандарымыз отыр. Күлпаш апайымыз бар. Сіздер әлде сөйлесетін боласыздар. Күлпаш апайымыз да осы аяқ қолы дені сау болып өмірге келген. Қателік, қай жасқа дейін? Бір 20 бойжеткен сәтіне дейін кәдімгі екі аяғын тең басқан, шашы қалың, көзі ботадай қазақтың ару қыздарының бірі болған. Өкінішке орай студенттік шақтарында болу керек түсініксіз дертке шалдығып, кейіннен аяғыңыздан жаңылып, осы қолар абаға таңылып қалған жайыңыз бар, иә? Дегенмен біз сізді білеміз, бүкіл сыр жұрты біледі, көптеген мәдени рухани іс-шаралардың бел ортасында жүресіз, сыңғырлаған күлкіңізбен, әдемі дауысыңызбен шуағыңыз шашып жүресіз. Сізді тыңдасақ. Сыршыл ансамблінде студент кезде биледім. Баста келген кезде біз енді билетіп көреді ғой, енді бірінші курста түскен кезде. Ол сыршыл ансамбліне аламын деді. Биші болғыңыз келіп жүрген кездер ғой? Биші болғым келді кезінде, да, енді. Шара Жиенқұлова, биші апамызды телевизорден көрген сайын, туу, осы кісі сияқты билесе екен деп армандайтынмын, да, кезінде. Оқуға түскеннен кейін біз енді оқып жүріп, бір жағынан сол енді ансамбльді бірге алып жүрдім, бір жаңағыдай үлгіріп, да, енді. Иә. Иә, концерт сайын сол енді белсенді жастардың бірісіз. Иә, биді де биледік, әйтеуір сөйтіп жүріп оқуды бітірдік. Оқу бітіргеннен кейін институтқа қал дегенде де қалмай, бір енді тағдыр шығар мүмкін, енді білмедім енді. Жамбыл облысына барып, енді осындай ауру тауып алып келдім кәдімгідей. Сәртенде атырауытқа дейді ғой, енді 3 жылға. 3 жыл болмай, әкем енді осы Талсуат ауылының дәрігері болады, 40 жыл сояқта дәрігер болды. Сонын айтады ғой, дәрігердің қызы ауырам екен дейді да. Сосын енді бір апа айтты. Дәрігердің семьясына қолы жүрмейді деп та енді. Сосын енді, әй, іштен етпес деп сөйтіп жүрдік. Ал ол кездерде мен тек қана қолым ауыратын. Оң иықтан ұстады, енді шашым ұзын болатын, соны өрелмай қалдым бірден, да, енді. Сөйтіп жүргенде әйтеуір қанша, біздің облыста қанша больница бар, сонша аурухананың бәріне жаттым. Әкемнің өзінің таныс дәрігерлеріне де көрсетті. Алхазов деген кісі болды ғой, енді. Ол кісі қайтыс болып кетті, сол кісі көрген кезде мен мынандай ауру көрген жоқпын деді. Қолымды былай қозғаса да сықырлайды, былай қозғаса да сықырлайды. Ай, мүмкін көз деген шығар деп сөйтіп, енді сіздерде қазақша оқу деген болады ғой, соған оқытпадыңыз ба деп. Қазақша емдетіп көрмедіңіз ба деді ол. Сосын енді әкем екеуі дәрігер ғой, енді. Ай, енді сіз не деп тұрсыз, енді біз Гиппократқа ант берген жоқпыз ба деп екеуі әзілдесіп күлді. Сөйтіп, енді ол оқиға өте берсін. Сөйтіп жүргенде емделіп шамалы жағдайым жақсарды, енді қолдарым бәрі жақсы болып. Сосын енді институтқа қайтадан шақырып алды. Музыкальный факультетте сабақ беріп жүріп, бірінші курстарға музыка тарихынан, сольфеджио деген сабақтар бар, онда фортепиано. Өзімнің мамандығым негізі енді хоровое дирижирование және баян инструментті ойнайтын. Сөйтіп жүргенде уже процесс жаймен үндемей 5 жылдың ішінде уже аяққа көшкен. Енді аяқты баса алмай қалдым. Қолыңыздың ауырғаны дене аяққа көшті. Иә, аяққа көшкен, оны білген жоқпын. Сосын енді кәдімгі баспалдақпен жүргенде уже табанда жүзіне қадалып жатқандай болады кәдімгі. Сөйтіп жүріп, әйтеуір не керек, емделдім, Алматыға бардым, енді жаңағы мүмкін диагнозды дұрыс қоймады ма деп. Ревматоидный полиартрит деген сондай уже ауру екен, енді сирек кездесетін өзі деп сондай айтады енді. Сонымен оны қоя берейік, сонымен сөйтіп жүріп, бір күні төсек тартып жатып қалдым, 88 жыл уже. Сосын кейін енді сол кездерде маған қалай дейді енді көмектескен жаңағы қиындықпен күресуге. Біріншіден діни кітаптар, соларды оқыдым.
Содан кейін бастап кезде жылай беретін едім ғой. Одан кейін енді түсіне бастадым. Бұл маған сынақ. Бұл сынақтан сүрінбей өту керек деген сондай ой келді. Сосын енді журнал, газет, сосын енді жаңа кітаптар бар ғой, енді түрлі-түрлі. Әдеби кітаптар. Әдеби кітаптар. Мен енді біздің үйдің қасында кітапхана жақын. Сол жерден кітап алдырамын, қақиып жатамын, қолым қозғалмайды, үстіме жастық қойдырып қоямын. Жастыққа кітаптарды сүйіп қояды да, бір-бірлеп ашып сіңілерім. Келесі бетін ашып жүрші, Айнұр, Дина деп шақырам, Алма деп. Солар келіп ашып беріп кетеді. Сосын Аллаға шүкір, әйтеуір жаңа Құран сүрелерін оқыдым. Күндіз түні оқып-оқып жаттап алдым. Соларды оқығаннан кейін бір түрлі жеңіл деген сияқты ма, бір рахат сезім пайда болды ма, білмеймін, енді оны түсіндіре алмадым енді. Сөйтіп жүріп, әйтеуір Аллаға шүкір, әйтеуір күндіз түні тілеген, Алладан тілегенім шығар енді. Бір жағынан өзімнің бірге оқыған құрбыларым, жаңағы қыз жігіттер бар ғой енді, солар да тілеуім тілеп отырады. Солар әр келген сайын жаңағы көңілімді көтеріп сөйтеді ғой енді. Сол кезде әр келген сайын мен бір қанат біткендей, сондай бір сезімде болдым. Күлпаш апай, енді содан бері мінекей қаншама жылдардың жүзі өтті. 20 жылдан асам уақыт. Бүгінгі таңда шүкір дейміз сіз енді. Мәдени рухани шаралардың бел ортасында дәл осы қалпыңызда аяулы болып жүрсіз. Енді сіздің әдемі сыңғырлаған даусыңыз қандай деп көрермен де бәлкім сырттай ойлап отырған болар. Әу деп жерсеңіз, аз кем тыңдап көрейік. Жарайды, қазір енді бір минут. Даниярмен бірге мен де билеймін. Биге келгеннен кейін Даниярмен таныстым. Баста биді қолғалған едім. Енді мен бірді айтып бірге кетіп қалмайын енді. Телевизорды ашсаң, конкурстарға қатысып атады. Басқаларда енді Қызылорда тым тырыс. Өзім мен тысыршыл ансамблінің бишісі болғаннан кейін бір күні енді әр саланың басшылары 16 орталығына келді. Мен сияқты ем алып атқанымда Садық Мұстафаев, ол кісі Күлпаш ханым, оны маған айтыңыз деді бірден. Мен сізге көмектесем деді. Сол сөзінде тұрды, әуелі Риоға барып келейін, олимпиадаға келгеннен кейін мен сізге көмектесем деді. Содан кейін 16 орталығының басшысы Мейрамбек Жақсылығылы Әбдікәрімов әнім. Сол кісіге көп-көп рахмет. Ол кісі де сол көмектесіп жүріп, әйтеуір қалай дейді әлгі, уақыт алып, әйтеуір аптасына үш рет. Сөйтіп уақыт берді, жаңа тауып берді. Сөйтіп соған жаттықтық, сөйтіп жүріп таныстық. Қазір бірлеріңізбен күн дидар ғайымбет болып жүрсіздер. Сағатбек бар, Сағатбекпен бәріміз бірге билейміз. Тамаша, ол жәлі айтатын боласыз. Ал енді қазір енді мен группалас достарым, енді жаңағы Күлпаш бұрын бишет, қазір ол ойбай, ол қазір биді тастап, қазір әнші болып кетті ғой деп әзілдейтін болды. Тамаша. Сіздерге енді қазір сегіз серінің әні Гауһар тасты айтып көрейін енді. Ажарың ашық екен атқан таңдай, нұрлы екен екі ай көзің жаққан шамдай. Анаңнан сөзді тапқан айналайын, күлім көз оймағауыз жазық маңдай. Құрдас Раушан
Көп рахмет сізге. Әдемі әніңіз үшін, осынау болмысыңыз үшін, таза дауысыңыз үшін. Енді Бақтияр Мырза, мінекей көріп отырмыз, жалпы көрермен де көгілдір экранның сыртынан куә болып отырған болар. Осындай өздеріңіз секілді жігері жасымаған жандарды көргенде, 12 мүшесі сау, 4 құбасы түгел кейбіреулердің өмірге наласын айтып, әлденеге көңілі толмай, әлде кімді жамандап, бір түңіліп жүргендерін көргенде, осы астамшылықты біз ұғынып үлгереміз. Бұл тұрғыдан келгенде осы біз кейде тәубе дейтін әдемі сезімдерді де ұмытатын секілді кейбір жандар. Сол үшін әрбір атқан таңымызға сізбен біздің бүгінгі болған дидарға небеттің өзі қандай керемет деп шүкіршілік айтып жүрсек, ерте ме кеш пе бақыт жанымыздан табылатын анық. Біздің ортамызда психолог ханым да отыр. Венера ханым, Венера, сіз енді маман ретінде айтсаңыз, енді жігері жасымаған неке сырдың аяулы жандары көз алдыңызда. Өнерін көрсетіп отыр, паш етіп отыр. Жалпы психологиялық тұрғыдан бұл ішкі рухтың бекемдігі, ішкі сенімнің нығы екендігін аңғартып тұр, е? Сіз қандай ой айтасыз? Сіздердің бойларыңызға, қандай да денсаулықтарыңызға осындай қиындық бергенімен, сіздерге осыншалық өмір сүруге мүмкіндік берді. Осыны жеңе біліп, төзімділік болып, шыдамдылық болып, осындай өнерлі өмірге деген құштарлығын көріп, мен риза болып отырым. Қандай да бір басына түскен проблемаға тура қарап, өзін жеңе білген басына түскен жағдай дейді о. Оны кейбір адамзаттар жеңе де біледі, кейбірлер сынып қалатындар бар, е? Тағдырын кішкенде қиындығының өзіне өмірден баз кешіп кететіндер аз емес қой. Аз емес. Ал мен бұл кісілерде осындай денсаулығының қиындықтарына қарамай, осындай жетістіктерге жетіп, өздерін қандай өмірге деген құлшынысына мен риза болып отырмын. Негізі нақты психологиялық көмек ретінде айтатын болсам, алдағы өмірде де осы проблемаға тура қарау, шыдамдылық болу, бойына төзімділікті. Жалпы сіз енді өзіңіздің пациенттеріңізге алдыңызға келген айтасыз ғой үлгі болып, дәл осы жандарды. Сіздің мынау басыңызда болып жатқан кішкентай ғана түйткілді нәрсе, соншалықты мұңаюға тұрмайтыны анық деп. Біздің студиямызда Кенже Махамбетова отыр. Кенже, біз білеміз, қолына қағазын, қаламын алып, жан сырын өлеңге қаузап жүрген, бірнеше кітаптарды жарыққа шығарып үлгерген, өзі сегіз қырлы бір сырлы талантты ақын апайларымыздың бірі. Кенже, микрофонды тоссаңыздар. Кенже, сізді тыңдасақ, өлеңізді тыңдасақ. Мен қаттар үйінде 21 жылдан бері тұрам. Осы кеше октябрьдің бірінде 21 жыл толды. 27 жасымда келгенмін. Содан бері өзіме, жаныма дос жалау өтіп келе жатқан осы әнді, әннің күшімен өстіп өз-өзімді бәр іштегі сыр, мұн, бәрін өзі ән арқылы жеткізіп, осы халқыма рахмет өстіп еке көтеріп шығарып жүрген. Бірінші шығармашылық кештеріңізде өтті сол қарттар еңізде? Мен бірақ қол жаралы кітабымды шығардым. Жалғыз тұрсам да, жалғыз болсам да, бір Алланың пендесі сүйікті баласымын деп, өз-өзіме күш қуат жігер беріп, өз еңбегіммен таза кітабымды шығардым. Жеті әнімді шығардым музыкамен. Оның бәрі қарап отырсам, мынандай заманда оңай емес қой, бір өзім тұрам, бір неде. Соның ішінде мен анаға деген, сағыныш деген әнімді оқып берейін сіздерге, кітабымның ішіне жазған қалуыңыздар. Сағындым, ана, өзіңді сыйлаған өмір дарасын. Сағындым сені, анашым, қасымда жоқсың, панашым. Сағындым сені, анашым, күлімдеп күлген көзіңді. Сағындым сені, анашым, мерімге толы жүзіңді. Сағындым сені, анашым, құлыным деп айтқан сөзіңді. Сағындым сені, анашым, еркелетіп сүйген кесіңді. Сағындым сені, анашым, жоқсың ғой менің жанымда. Тағдырдың салған ішіне бағындым, ана, мен бағындым. Біз Кенже Махамбетованың
Мен бірақ қу жаралы деген өлеңін айрықша ұнатып оқиымыз. Ол тіпті республикалық басылымдарға жарияланып та үлгерді. Сол өлеңіз жатқа білесіз ба? Оқып берсеңіз көрермен. Кешірсіздер, ол өлең қазір толық қойын жатырына бір өлең оқып беріп жіберейін. Бұл да осы қарттар үйіне келген кезде жазған әнімеді анашым ағам туралы. Жаратқан ием жанарыңды салшымаған, бұған әнге жазылды, жуыр арада орындалып та шығады. Тағдыр, тағдыр, неге болдың тармаңдай, бар өшіңді менен келіп алғандай, сол бір ғазиз сәби бала шағымнан кесел болып қалдың менен айрылмай. Жазылмадым ауру кетпей, ем қонбай, тым болмаса Алла жүрші сіз қолдай. Бақ деген байлық емес, басқа емес, өсуі екен өзгелерден кем болмай. Бұлған емес көңілімнің жарасы, қасқайып тұр қасіреттің қарасы, төрт жыл жатып ауруынан айықпай, бақи болды бұл пенденің анасы. Атпай қойды армандаған таң күліп, жылағаным жер жарады жаңғырып, бір жыл салып анашымның артынан, әкешімде кете бардау мәңгілік. Күндіздіні жаратқанға жалынып, сарғаямын саруайымға салынып, алды құдай жетайдан соң ағамды, көздің жасы парлайды кеп ағылып. Арман болып қала берді әр күнім, отбасымнан жырақ кетіп барамын, қарттар менен мүгедектер үйін ау, тоқтадым кеп паналадым тұрамын. Қаумалаймын қасірет жан шыдаған, жүрегімді өртейді бір арман, әндетіп мен келемін, жаратқан ем жанарыңды салмаған. Қол шапалақтап қойыңыздар. Мінекей, тағдырдың қатты дауылдарына, тосқауылдарына жаны күйзелсе де, жанының жарасын өлеңмен емдеп жүрген біздің аяулы апамыздың бірі. Біз сіздің қаламыңызға қуат тілейміз. Әлі де талай жақсы жырларды, шуақты жырларды оқырмандарға ұсына беретініңізге сеніміміз мол. Енді сіздің жаныңызда Сағатбек атты біздің жерлесіміз отыр. Сағатбек, біз білеміз, сіз бүгінгі таңда осы би өнерінің айрықша құдіретін дәлелдеп, жаныңызға біршама өзіңіз секілді жігері жасымаған жандарды жиып, беймен осы бүгінгі таңдағы қалпыңызды аяулы етіп жүрген жансыз, е? Сізді тыңдасақ. Кеш жарық, құрметті көрермендер. Бірінші Данияр бауырыма қарап отырып, өте қатты қуанышты болып отырмын. Өйткені қазір дипломын енді қолына ала салып, жұмыс жоқ деп, темір қолаяқ балғадай жігіттер жұмыс сандалып жүр. Осының қасында Данияр үлгі деймін. Өз жұмысын, өз отбасын, өз нанын тауып жүр. Сосын жаңа Бақтияр ағамыз айтып отыр ғой, қоғамның көзқарасы деп. Шыны керек қазір қоғам басқа сын көзбен қарайды. Мысалы, бір кішкентай жан көрсе, бір көмекке мұқтаж деп ойлайды, сондай не деп. Сосын көбісінің үйден шыға алмай, үйден тасада, өз-өзін тастап жүретін жағдайлар сондай қоғамға байланысты. Қазір мен енді, менде осыдан 4 жыл бұрын алаң сынағы мен жол көлік аппаратына ұшырап, мен енді осында екемін деп қарап жатқан жоқпын. Аллаға шүкіршілік, екінші өмір бергеніне, түрлі осындай қалада белсенді жастар ретінде, осы күлпаш апамыз бастаған арбада отырып билейтін би үйірмесін аштық, өзіміз сияқты осындай достар келіп қатысын, өз өнерлерін көрсетсін деп. Сонымен қатар түрлі спорттық шараларда болып тұрады. Жақында ғана ретро әндерден байқау өтті өзіміздің арамызда. Жаңа күлпаш апаның дауысын естідіңіз ғой, бір демалып, бір ауыр отқан басты жазып жібереді шыны керек. Сол жерде күлпаш апамыз бірінші орында алып өзінің, Данияр бауырымызда өнер көрсетті өзінің. Сол сияқты бізде, мен негізгі қалай айтсам екен, өзімнің арманым, бір жағынан өзімнің алға қойған мақсатым, қазіргі таңда үйде отырған жасы өзім сияқты тағдырлас достарды қоғамға ортаға алып, оларда қоғамның бір мүшесі екенін танытқым келеді. Оларда қоғамға керек екенін дәлелдегім келеді. Әрине. Қандай тамаша ниет, иә? Қол шапалақтап қойыңыздар. Жалпы Даниярды айта кетті ғой. 16 орталығын біз жалпы үміт ұясы деп атаймыз. Қаншама адамдар осынан
бір сәт қо, бүгін сау адам, ертеңгі осындай тағдырға душар болған адам, не болған білмейді, сол жерде 16 орталығына бірінші барған адамдар, осындай өз сияқты достармен танысып, өмірге деген құштарлығы, жігерлігі арта түседі. Қайтадан оянып, yeah, ол жерде жалғыз бір ем емес, жалпы жеті бағыт бойынша жұмыс істейді, қол өнер, ән жаңағы, сол сияқты. Мен жалпы жастарға барлығын айтарым, бізде біз қоғамның бір мүшесіміз, бізде қоғамға керек біз. Келіңіздер, араласыңыздар, би үйірмесі бар. Мысалы, қалай айтсам екен, бізде мысалы нау ауырды деп қалдырған жоқ. Қаншама спорттың түрлері бар. Отырып ойнайтын волейболдан, жатып көтерген штангадан, биден де, астарына машинада беріп қойған, үйінен апарып алып келеді. Барлық осындай достарға шығыңыздар, араласыңыздар қоғаммен. Түрлі іс-шаралар болады, театрда, концертте, футболда, барлығы адамның, адам мүмкіндік шектеулі болмайды, адамның санасы шектеулі. Соны айтқым келеді. Тамаша. Шын мәнінде осы мүмкіндігі шектеулі деп өздеріңізді емес, аяқ қолы бола тұра, ата-анасының берген ғұмыры барша мүмкіндіктері бола тұра, масыл болып күн кешіп жатқан жандарды айтса. Әсте жарасымды секілді. Енді біз ұғып отырмыз бұл жердегі әңгімеден. Әрбір адам өзін қалай сезінсе, қалай бағыттаса, қоғам да оны дәл солай қабылдайды. Яғни, мұңайып, өзінен өзі ұялып, дәл осы қалпынан жасырынып жаңағыдай. Кейбір ата-аналар бар, балаларының мүмкіндік шектеулі болып қалған кездерін намыстанып, үйіне бір бөлмеге қапасқа қамап өмір бойын өткізетін адамдар бар. Сіздердің өмірлеріңіз соларға жарқын үлгі деп біз ойлаймыз, өйткені жарыққа ұмтылу, осылай елдің алдына шығу, мінекей мен бармын, мен әлемге үн қатамын деп тіл қатудың өзі үлкен ерлік секілді. Солай емес па? Қандай ой айтасыз, Бақтияр мырза? Бұрын өзім ең бірінші жұмыс орнын бастағанда Николай Островский атындағы нөмір 4-ші Алматы қалалық, ол кезде енді бүкіл Қазақстан бойынша болды, соқырлар интернатында жұмыс істедім. Сонда маған бір қатты жігер берген, өзім қатарлы, өзімнің кіші балдарға сабақ бердім. Сол балдар маған далаға ойнатуға шығамыз, сонда күнге қарап тұрады. Бір балдар бар, ол жерде тумысынан көзі көрмейді. Бір балдар бар, 5-6 сыныпта жүріп көрмей қалған. Сол балдар үлкендері тұратын, күнді қалай сезесің, мен енді сұрайым олардан. Бір шырайымытып, бір жылылық сеземіз. Соны былайынша енді көрмейміз, бірақ білеміз күн екенінді. Менен сұрайды, не істейміз, қызыл деген не, жасыл деген не деп. Маған ең қиын сұрақтар солар болды. Сосын ол көрмеген адамға мен қалай түсіндірем. Енді бір сондай бір сәттер болды мен. Жерден брус шөпті алып, жапырақты езіп-езіп қолымен ескетем мені, жасылдың есі осылай болады деп. Сонда, деп, не қылады, қолымнан келгенше, солармен бірге өмір сүрдім. Сол балдар қазір үлкен-үлкен жерлерде қызмет жасайды, бірақ енді көздері көрмейді. Сол жазды күні стадионға келіп, тығылып жүріп, сол үйінен келіп, Шымкенттен келіп, Алматыға келіп, дайындалып, Қазақ ұлттық университетіне Әл-Фараби атындағы 98 балмен түсті сол балдар. Бұландай қолмен оқиды олар. Соны күнде маған қайталайды, мен отырып оларға сұрақтарын тест, соны дайындалып, міне жігерлі. Сонда ана балдар айтатын, бәке бізді қойш, біз енді күнді көрген жоқ бізді қой. Ана кімге обал болды қой, ол көріп тұрып көрмей қалды дейді. Бірін-бір аяп жүретті. Сонда сол балдар өздер көздер көрмейді, бірақ оқуға келеді. Оқуға бар, оқуға түсіп, мұғалім болып, кітапханада жұмыс істеп, өмірде өздері талпыну арқылы болды. Кәдімгі сау адамдар тәрбиелеп жүрді. Енді мен кімге бауырларымызға айтқым келіп тұр, бұдан кейін сіз енді бұландай өлең жазсаңыз, әй бауырым тұр, жаңа Мұқағали сияқты, қақың бар қайта тұрып жүгіруге, иә мына өмір тамаша деген сияқты, Данияр сияқты бауырларымыз енді, вообще осындай бір таксистер қоғамын құрсақ жалпы, иә біз осындай бір таксистер қоғам болса, олар елге қызмет. Мен анау қазір қорқатын нәрсе, мына қайыршылық бізге бір сүйегімізге сіңіп бара жатқан сияқты. Бүйтіп отырады тепсе темір үзетін жігіттер. Ол бүгін берсең ертең тағы сұрайды. Ертең берсең ар күні ол уже алақан жаюды не қып кетеді. Пайғамбарымыз айтқан, өйтіп тұтпаңдар, өйтіп ертең тамағың болса, мынандай наның болса, бір уыс ертеңге сен қайыр сұрауға хақың жоқ деген. Сіздерге айтатын нәрсем, Алла тағала бір Алла бір Алла деп атсыздар.
Алла Тағала сіздерді сүйеді. Ибн Аббас айтқандай, мен бір кішкентай мұсылман қолына кішкентай жан қауы кіріп тұрса, Алла Тағала оның күнәсін кешіріп тұрады сол арқылы. Сіздердің апайға ырза болып отырмын, бауырымызға ырза болып отырмын, кенжеге ырза болып отырмын. Өлеңдерін жазып әкеліп осы жерге. Сол өлең жаза бастағаннан сізге Алла Тағала сауап жазып жатыр. Сіз апайымның абадогын тағып, моншақтарын тағып, әдемі дауысын дұрыстап, мен осындай өлең айтып келген. Көркемдіктің үлгісін көрсетіп, сұлықтың символын көрсетіп сіз келдіңіз. Алла Тағала сізге сауаптар жазып, күнәларыңызды кешіріп тастап жатыр. Иә, Аюп пайғамбар айтқан жоқ қой, мен неге ауырып жатырмын, мен неге ауырып жатырмын деген жоқ. Ары қарай Құдайдан үмітін үзбеді. Мына бауырымызға келінге де Алла разы, біраз келіндерге үлгі болсын. Бір шамалы бұрынғы табысы $1000 болып, қазір $500 тауып қалса тастап кетіп жатқан қарындастарымыз бар, үйін, бала шағасын оның қасында жігер беріп, осындай мына Даниярды ары қарай өмір сүріп, қаншама сауапты істерге атсалысуына келін айналайын, бақытты бол, өркенің өссін. Иә, ары қарай бүкіл қазақтың қыздарына үлгі болатындай сен бір сондай бір сары тісті кемпір бол, кейін екеуің бірге кемпір шал болдыңдар. Немере шөбересі етін дейсіз ғой. Тілектеспін соны. Бір төсекте бастарың қартайсын. Сондықтан да Ибн Аббас деген пайғамбарымыздың қасында жүрген бір кісі болған. Алла ол кісінің рахымын алсын, мен ауруды жақсы көремін, жұрт сияқты қашпаймын деді. Жақсы көремін дегенде үнемі ауыра беремін деген жоқ қой. Өйткені ауырып атсаң сен Алла Тағала күнәңді кешіреді деді. Жұрт кедейліктен қорқады деді, мен кедейліктен қорықпаймын, өйткені Аллада менен сұрайтын ондай көп нәрсе болмайды деді. Жұрт сондай осындай, біз қорықпауымыз керек. Сосын сіздердің мына өз-өздеріңізді тастап жібермей әрі қарай үмітпен қарағандарыңыз үшін Алла Тағала сіздерге көп жайларды дайындап қойды да, күшті нәрселерді алды да. Үлкен бір сондай мүмкіндіктерді, қуаныштарды неғып қойды. Өйткені бір қайғы келген кезде менің бір пенделерім, Аллағым мен деп ары қарай үмітін үзбей, мен осы тағдырым болса мен оны қабылдаймын десе, мен оған екі қуаныш жіберемін дейді да. Иншалла сіздерге бұдан кейін Алла қаласа жақсы бір қуаныштар күтіп тұр. Бірге көрейік, бірге өмір сүрейік, дос болайық, араласайық. Жаңағыдай мына інім сияқты кәдімгі көркемдікті үйретіп жатсыз. Қауым жаңызды қаттайтыңыз. Үйірме ашып, ертең тиірдің үйірмесін үйретіңіз балдарға. Тағы басқа көп қой, сонда балдарымыз кішкен мергендікті үйренсін, тағы басқаны үйренсін, садақ тартып үйретіңіз. Ол мүмкіндіктерді сіздерге жасап беріп жатыр қазір үкімет, мына осы елбасымызға, одан кейінгі мына ақ ел ағаларына рахмет, осындай мүмкіндіктерді жасап жатқан. Алла разы болсын, ары қарай үміттеріңізді үзбеңіздер, бірге өмір сүрейік. Сіздер қоғамның белді мүшесісіздер. Сіздерді ешкім не қыла алмайды. Қайта ана үйде жатқан, үй алып жатқан, жаңағы қиналып жүрген бауырларымызды шығарайық, қоғамға көрсетейік. Ол ештеңе қылмайды. Ары қарай өмір жалғасады, дос болуға болады, коляскада отырған адаммен өлең айтуға болады, билеуге болады. Осы нәрсені қоғам түсінсе, біз бұл кісілерді бір шектеулі демей, керісінше осы ертең бұл кісілер депутат болсын. Алдыға қарай біздің қоғамды сондай бақытты жетелейтін күштер болыңыздар деп сіздерге мен сенемін иншалла. Рахмет сіздерге, рахмет. Шын мәнінде сіздердің осы болмыстарыңыз, осы өмір сүру сындарыңыздың өзі, осында студияда отырған міне көздер жаудыреп кішкентай балалар отыр, жастар отыр, солардың өзіне үлкен жарқын мысал, үлгі деп білеміз. Алдымызда не күтіп тұрғанын ешқайсымыз да білмейміз. Сол тағдырдың тосын жұмбақ сыйларына ішкі тегеуріңмен дайын болу, қасқайып тұрып кез келген қиындықты қарсы алу жігерді қажет етеді. Ендеше сіздер жігерлі жандарсыздар, бас иеміз. Қадірлі көрермен, жігері жасымаған өмірге деген құштарлығы толассыз қазақтың ұл қызы аман болсын. Келесіде жүздескенше.